Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Джонни. Бүгін мен Джонни, яғни бұрынғы Акон KZ. Мен сіздерге інімнің Након KZ арнасынан, міне, 52 подписчик, Након KZ арнасынан видео түсіріп тұрмын сіздерге. Сіздерге айтқан болатынмын, Акон KZ ютубтан кете ме деп. Міне, достар, сол Акон KZ ютубтан кете ме деген жауапқа мен қайта оралдым, тестімді жаздым. ОЖСБ енді болады, достар, әлі тапсырған жоқпын, бірақ мен дайындықты жасап болдым, дайынмын соған, ОЖСБ-ға. Сол, міне, Акон KZ ютубтан кете ме, міне, достар, сол видеоға жауап. Көрмегендеріңіз болса, көріңіздер. Міне, осы видеоны шығарған болатын сіздерге. Енді мен ютубтан қайта, ютубқа қайта оралдым, достар, соны айтайын деп сіздерге. Міне, тауып берейін сіздерді, бұл жазасыздар. Со мной сгорай, ведь ты превосходная. Детка, со мной играй, ведь Номер ты свободная. В танце со мной сгорай, ведь Қазір, достар, мен тауып алайын. Достар, біз видеомызды жалғастырайық. Міне, менің жаңа каналым. Мен Акон KZ-пін баяғы, бірақ атым өзгеше, достар. Сіздерге айтатын бола, айтқан болғанмын, атым мүлде жаңа, канал мүлде басқа атпен келемін деген сіздерге. Міне, 16 подписчик, достар, менің жаңа каналым, жаңа ғана аштық. 16 подписчик болыпты уже, достар. Осы подписчикті 100 подписчикке жеткізейік, жеткізейік. Мен осы сіздерге хабарландыру жасап жатырмын інімнің Након KZ арнасынан. Акон KZ ютубқа қайта оралды. Акон KZ емес енді, бірақ Джонни KZ болып оралды ютубқа. Осы каналға тіркеліңіздер, достар. Сілтемесін ссылкаға, описанияға қалдырамын, достар, каналымның сілтемесін. Міне, копировать еттім. Након KZ-тің осы видеоның астында менің комментарий бар. Осы видеоның астына, описанияға тастап кететін боламын, достар. Менің каналыма тіркеліңіздер. Видеолар түсіремін, осы каналдан түсіреміз енді бәрін. Майнкрафт, Counter Strike, PUBG және Free Fire, тағы басқа ойындарға осы каналдан түсіретін боламын. Сол, достар, менің каналыма тіркеліңіздер. Сіздерге қайта оралдым мен, осыны хабарлайын деп сіздерге видео түсіріп жатырмын, достар. Енді бұл Након KZ-тен болмайды арнайы каналдар, арналы заттар, видеолар. Након KZ-тен, Након KZ-тің видеосын көресіздер. Ал осы Джонни KZ-тен менің, яғни Акон KZ-тің Джонни, Джонни өзгеріп кеткен, достар. Мен Джонни KZ дей беріңіздер. Сол Джонни, Джоннидің видеоларын осы мен Джонни KZ-тен көретін боласыздар, достар. Сіздер осы каналға тіркеліңіздер, ссылкасы описанияда, достар. Білмеген адамдарға айтып көрсете жүріңіздер, видеоны таратыңыздар, достар. Ал сіздермен бірге болған Акон KZ, а, жоқ, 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 Акон KZ емес, Акон KZ қалды ол. Сіздермен бірге болған Джонни KZ, достар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.